сәлеметсіздер ме оқушылар биология пәні оныншы сынып жаңа сабақты бастамас бұрын өткен сабақты еске түсіру мақсатында мына тапсырманы орындаңыздар Диалезге анықтама беріңіздер диализдің әсер еті принципі қандай заңдарға негізделген Орында болсаңыздар жауабын тексереміз келесі тапсырма суретте диализдің екі әдісі берілген диализ әдістерін анықтап аттарын жазыңыздар ал енді жауабын тексереміз сіздер тапсырмаларды дұрыс орындады деген ойдамын жарайсыздар біз өткен сабақта диализдің әдістеріне тоқталған болатынбыз бүгін біз осы тақырыпты толығырақ қарастырамыз яғни диализдің артықшылықтары мен кемшіліктерін қарастырамыз сонымен сабағымыздың тақырыбы созылмалы бүйрек жетіспеушілігі диализ және бүйрек трансплантациясы артықшылықтары мен кемшіліктері оқу мақсаты бүйрек трансплантациясы мен диализдің артықшылықтары мен кемшіліктерін талқылау бүйрек үрме шақ пішінді жұп мүше Оқырса қуысының артқы бөлігінде бірінші екінші бел омыртқа жотасының екі жағында орналасқан бирок қан қанмен жақсы қамтамасыз етілген мүше ағзадағы барлық қан бес минут сайын бүйрек арқылы өтеді қан ағзаның жасушаларынан зиянды заттарды келеді. Бирок, зиянды заттардан қанды тазартады. бүйректің өз қызметін атқара алмауы бүйрек қызметінің жетіспеушілігі деп аталады яғни бұл кезде қан ағзада түзілетін шлактардан тазартылмайды бүйрек қызметінің жетіспеушілігі жедел немесе ұзақ уақыт дамыған ауру салдарынан болып жедел және созылмалы деп екіге бөлінеді бүйрек қызметінің созылмалы жетіспеушілігі бүйроктың кез келген үдемелі ауруларынан кейін пайда болады нейрондардың біртіндеп өлуінің нәтижесінде дамиды яғни мұндай жағдайда көбінесе созылмалы аурулар себеп болуы мүмкін бүйрек нейрондар санының едәуір азаю салдарынан ол өз қызметін толық атқара алмай қалады нәтижесінде қанда несепнәр мөлшерінің шектен тыс көбеюі уремия ауруына яғни ағзаның өздігінен улануына әкеп соғады бүйрек қызметінің созылмалы ауруларының қауіп қатер факторлары олар зат алмасудың бұзылуы қант диабеті холестериннің жоғарылауы жүрек қан тамырларының аурулары сонымен қатар тұқымқаулаушылық және жақын ата анасының қант диабетімен ауруы жатыр ішілік дамудың бұзылуы болып табылады бүйректің қалыпты жұмысын қамтамасыз ету үшін салауатты өмір салтын ұстану керек зиянды заттардан аулақ болу керек дұрыс тамақтануды оң жолға қою керек осы жағдайлардың бәрі де бүйректің қалыпты дұрыс жұмыс істеуіне жағдай жасайды Бүйрек трансплантациясы дегеніміз яғни реципиенттің ауру бүйрегін басқа адамның донордың бүйрегімен ауыстырып қондыру шарасы жаңа ауыстырылып қондырылған бүйроктер бірден өз қызметін атқарып кетуі мүмкін немесе ол үшін бірнеше апта уақыт керек науқастың өз бүйроктері егер ол жұқпаға онкологиялық ауруларға немесе жоғары артериялық қысымға себеп болмаса оларды өз орнында донор бүйроктің қасында қалдырады адамда екі бүйрок болғанымен бір сау бүйрок екі ауру бүйрок атқара алмайтын бүкіл жұмысты атқаруы мүмкін бирок трансплантациясы кезінде бирок артериясы мен венасын донор бирогімен жалғап реципиент денесіне жаңа бирокті ауыстырып қондырады қабылданбау қаупін барынша азайту үшін мына жағдайларды ескерген жөн реципиентке ұлпа жағынан ұқсас мысалы қанның тобына қарап донорды бүйрек алу болып табылады бұл оларда бірдей антигендер болатындығын білдіреді бүйрек трансплантациясы бұл емдеу емес ол науқасқа көмектесудің басқа емі қалмаған кезде қолданылатын шара бұл шараның жағымды және жағымсыз жақтары бар трансплантацияның диализдік машинамен салыстырғанда қолайлы екендігінің себебі бирок трансплантациясынан соң сіз қалыпты өмір сүруден және еш алаңдамай жүруіңізге болады сіз қалаған нәрселеріңізді жей аласыз тұрақты диализге қатысуға тура келмейді бірақ бұның кемшілігі бироктың қабылдамау сіздің иммундық жүйеңіз бирокты қабылдамаған жағдайда сізге өмір бойы дәрі қабылдауға тура келеді иммунодепрессанттар бироктың қабылдауына дұрыс әсер еткенмен олардың кері әсері де бар ағзаның бүкіл иммундық жүйесі нашарлайды бүкіл ағзаға жағымсыз әсер ететін жұқпалы аурулармен ауруы мүмкін ал сәйкесінше бүйректі іздеу және күту көп уақытты қажет етеді. етедідиализге өткен сабақта толық мағлұмат берген болатынбыз диализ донорлық қарғанда қарағанда қолжетімді және оны қабылдамау қаупі жоқ алайда оны стационарда үнемі медициналық емдеу шараларын қабылдау қажет гемодиализді өтетін пациенттер апта сайын диализдің үш сеансын өтуі мүмкін әрқайсысы төрт сағатқа созылады сонымен қатар тамақ ішуге дене жүктемесіне өмір салтына шектеу қойылады бірақ гемодиалез бен бүйрек трансплантациясы миллиондаған адамның өмірін сақтап қалғанын айта кеткен жөн себебі қанды тазартудың осы екі әдісі болмаса бүйрек қызметінің жетіспеушілігіне ұшыраған адам өміріне қауіп төнеді ал енді балалар бүгінгі сабағымызды қаншалықты игергендігімізді тексеру мақсатында биологиялық диктант тапсырмасын орындаймыз бағалау критерийлеріне назар аударыңыздар орындап болсаңыздар жауабын тексеріңіздер келесі тапсырма сәйкестендіру тапсырмасы диализ және бүйрек трансплантациясы берілген Мұна ұғымдарды сәйкестендіріңіздер бағалау критерийіне назар аударыңыздар онда болсаңыздар жауабымен тексеріңіздер сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ сіздер созылмалы бүйрек жетіспеушілігі не екендігін сипаттай аласыздар бүйрек трансплантациясының артықшылықтары мен кемшіліктерін талқылай аласыздар диализдің артықшылықтары мен кемшіліктерін талқылай аласыздар келесі кездескенше балалар сау болыңыздар